Алматыда қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасында жатқан науқастардың бірі хал жағдайы туралы біздің тілшілерге айтып берді. Пациент дәрігерлердің ерекше жұмысын атап өтіп, оларға алғыс білдірді. Ал бүгінде қалада соңғы мәлімет бойынша 227 адам жазылып, үйлеріне шығарылған. Елімізде бұған дейін болжанған COVID-19 инфекциясының шарықтау шегі межеден асып кетті. Сәйкесінше бар күш дәрігерлерге түсіп жатқан анық. Ақ халатты абзал жандар осылайша арнайы қорғаныш киімдерін киіп, қыл өтпесей қымтанып, науқастарды індеттен айықтыруға аттанады. Изатима Жекенова атындағы қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасында жатқан пациенттердің бірі арнамызға сұхбат берді. Оның сөзінше ол аурухананың 5-ші бөлімшесіне 4-ші сәуір күні түскен. Как физически, так эмоциональный. Физикалық әрі эмоционалды тұрғыда дәрігерлерге оңай тиіп жатқан жоқ. Күнде қорғаныш киімдерін киіп, адамдардың денсаулығына жауап беру үлкен сабырлықты талап етеді. Жазылып шыққан әрбір пациент дәрігер үшін үлкен қуаныш екенін байқадым. Мен осындағы барлық қызметкерлердің көп ұзамай отбасы жақындарымен қауышып, бұрынғы жұмыс режиміне оралуларына тілектеспін. Соңғы ақпаратқа сенсек, қала бойынша коронавирустан жазылып шыққандар саны 227 адамға жетті. Ал бұл балалар жұқпалы аурулар ауруханасында қызмет етіп жүрген дәрігер Айгүл Хамитқан қызы. Ол науқастарды емдеу үшін бар күшімізді жұмсап жатырмыз дейді. Біз өзіміздің жұмысымызды осы клиникаға түскен COVID-19 науқастарға көмегімізді көрсетіп отырмыз. Отбасымызбен тек қана телефон арқылы амандықтарын, әке шешемізбен, балаларымызбен телефон арқылы ғана хабарласып амандықтарын біліп отырмыз. Бұл енді біздің халқымызға деген індетті барлығымыз бір ауыздан еңбек етіп, өстіп жеңіп шығамыз деген үміттеміз. Науқастарға ем дарытып, ұлт саулығын өз өмірінен биік қоятын медицина мамандарының ерлігі бұған дейінде талай айтылып, жазылып жатыр. Ақындар ақ халаттыларды жырға қосса, қылқалам шеберлері дәрігерлерге естелік суреттерін арнауда. Әсіресе бозарып, бос тұрған тұрғын үйлердің қабырғаларына олардың еңбектері бейнеленген ерекше мұралдар сызылған еді. Керек, конечно, кейін ұрпаққа өте жақсы ғой, көрі көгілген еткен. Самое главное, конечно, это наши врачи, которые оставили свои семьи, свои дети. Несмотря ни на что, на все эти тяготы, они борются с этой болезнью. И, конечно, они спасают жизни людей. Вы знаете, это память потомкам нашим, что когда-то был коронавирус. Любой объяснит им, детям. И детям об этом надо знать. Мынадай мұралды салу үшін шамамен 2 аптадай уақыт кетеді. Бірақ қасбеттегі сурет 30 жылға дейін сақталып тұра алады екен. Бұл індетпен күресіп жүрген жандардың еңбегін ұрпақ жадында ұзаққа дейін қалдыратыны сөзсіз. Наз Кенеркин, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.